Алматы облысында жаңа жылдық жиындар мен мерекелік кештерді өткізуге рұқсат, алайда адам саны 100 адамнан аспауы тиіс. Сондай-ақ Шырша мерекелеріне тек ашық жүйесі арқылы жасыл статусы бар адамдар кіргізіледі. Бұл туралы аймақтың бас санитарлық дәрігерінің орынбасары айтты. Департамент өкілі, егер мерекелік корпоративтерде адам саны 50%-дан асатын болса, мобильді топтар қайта рейдтік жұмысын жалғастыратынын жеткізді. Сондықтан арқаны кеңге салмай, әлі де болса сақтық шараларын қатаң ұстануға шақырды. Соңғы 2 аптада өңірімізде сырқаттанушы саны едәуір төмендеген, дегенмен аурудың алдын алған абзал, дейді мамандар. Европа елдерінде омикрон штамы бойын көтеріп атыр. Сондықтан бізге әлі де мынау сақтау шараларын қатаң сақтау керек. Сондықтан енді барлық адамдарды біз мына ревакцинацияға шақырамыз. Өйткені жаңа омикроны бар, басқа да түрлері болады. Соған біздің ағзамыз дайын болу үшін біз осы ревакцинацияны қабылдауымыз қажет.